Мәжіліс депутаттары атыраулық кәсіпкерлермен кездесіп, бірқатар мәселелермен танысты. Алдымен шағын және орта бизнесті дамытуға бағытталған елбасы тапсырмасының мақсатын түсіндірді. Одан соң сауда орнын аралап, халықтың мұң-мұқтажын тыңдады. Халық қалаулылары жас кәсіпкерлермен де жүздесті. Оларды толғандыратын басты мәселе екінші деңгейлі банктерден несие алу қиындығы. Өйткені банктер аталмыш саладағы жастардың тәжірибесіздігін алға тартып, несие бермей жатады, дейді кәсіпкерлер. Жастарға келген кезде тәжірибесі жоқ, кәсіпкерлік тәжірибесі жоқ деп көпшілігі, яғни 70-80 пайызы жоқ дейтін жауап алады. А бұл өз кезегінде жаңадан бастап жатқан стартап кәсіпкерлерге қиындау болып келеді. Біз ұсынысымызды айттық, халық қалаулылары осы мәселелердің өзекті екенін ескере отырып, алдағы уақытта бұның механизмін толықтай шешуге, жеткізуге уәде етті.